Де қойсын иә. Так, достар, мен баяғыда оянып алғанмын. Неге ерте оянып алды десеңдер, достар, өйткені мен бүгін біз менің итім Ақтабанмен, менің итім Ақтабанмен, в общем, қыдырып қайтатын боламын, өйткені Ақтабанмен көп болды қыдырмаған. Және де, достар, менің каналымда 3 күн бойы видео шыққан жоқ, достар. Себебі неге видео шыққан жоқ десеңіздер, достар, менің типа жұмыстарым болып қалды, дайындық, майындық, иә, мектепте дайындық, майындық. Сол себептен, достар, менде 3 күн уақыт бойы видео шыққан жоқ. Сол себептен енді мен қазір видео шығардым. И менің каналымда, достар, уже 220 подписчик. Сіздерге көп рахмет, иә, көп рахмет. Алдында ғана менде 0 подписчик болып еді бір апта бұрын, қазір уже 220, нормально десем де болады. Бұрынғы каналым тез дамыды, бірақ че то мына каналым асықпай дамып жатыр. Но енді құдайға шүкір, осылай нәтижелер болып жатыр. Алдыңғы видеода 100 лайк, достар, иә, пиарсыз, дымсыз, иә, реклама, пиарсыз 100 лайк жинады. Сіздерге көп рахмет. Енді осы видеода да сондай лайк жиналады деген ойдамын. Міндетті түрде лайктыңызды басып кетейік. Және мен мына әкелерім мен анашым ұйықтап жатыр, иә. Енді ұйықтап жатқанда мен қазір қыдырып қайту керек, әйтпесе ұйықтап қалады да, ёпаш мать дейді, көтінен бір тебеді, бар жұмыс жаса деп. И мә, мына паугын деген, кәдімгі паугын деген бар ғой. Мә, досым, мына паугын деген бар ғой. Мә, мынау паугын деген бар ғой. Мә, мынау паугын деген бар ғой. Қазір тоқтаңдар, ой, топырақ жинап алайын қазір. Мынау паугын деген бар ғой, мынау паугын деген бар ғой, мынау паугын деген бар ғой. Все, достар, паукты өлтірсем, просто өзінше менің үйіме мініп қояды менің рұқсатымсыз, иә. В общем, достар, кім менің үйіме рұқсатымсыз мінеді, е, бақсам бір ұрам. Бірақ мен подписчиктеріме үйіме мінсе болады, иә, бірақ сынып тастауы мүмкін. Но окей, папам сюрприз бере салайын. А, айтпақшы, мына флагты қойып қояйын, иә, үйіме. Так, қараңыздар, достар, дерзкий флаг, достар. Осы үшін, кім біледі, достар, алдыңғы бөлімде біз шахтаға барып, өзімізге керемет кереметтей алмаз көп тауып алған болыппыз. И қазір мен кереметте бронямды киіп алайын, иә. Так, броня мен қайда? Так, мен ата анамның бронясы, а, мін мен броням, иә, осы броням. Так, все, броням киіп алдым. И қазір мен өзіме қазір тамақ алып алайын, иә, өзіме және де алма алып алайын, алма жеп қайтатын жер. Так, достар, мән бермеңіздер, мен әкем мен анам қараңыздар, наоборот ұйықтап отыр, иә. Мен былай адамдар, нормальный адамдар жастыққа ұйықтаса, мыналар наоборот жастыққа аяғын қойып алады да, басын бүйтіп ауаға салбыратып қойып қояды. Қара, дұрыстап та көрсетейін. Міне, осылай ауаға, так, былай қалай көрсетсем болады? Міне, осылай салбыратып қойып қояды. В общем, бір сөзбен айтқанда, нубтың отбасысы деп қуып кетсең, так, это қатты сөйлей қоямын әйтпесе папам ұйықтан тұрып, ёпашы мать дейді, шекемнен бір ұрса. Так, сол себептен тезірек қазір қайту керек. Так, в общем, менің Ақтабаныма барамын. Так, мә, мынау басы кіріп кетті екен ғой кәдімгідей. Кімді ойлап отырсың, е? Так, кет, кет. Көмек кыс десе кетеді, мынау есі дұрыс емес, кішкене шағын. Так, енді біз қазір атқа отырып көрейікші, атқа отырамыз. Е, чу, айда, е, мен секір, давай, айда. И басы жасамайды осыны. Давай, бар, көтін, давай, давай, давай. Ит, итпен, ит жене ма, и кім жене ма екен, давай. Е, молодец, мә, же. Так, достар, енді біз қазір суға түсіп кетейік па? Давайте, достар, суға түсіп кетейік. Суға түскен соң кішкене орманмен жүре тұрамыз, иә. Мына су деген өте әдемі, көріп тұрғандай. Бірақ мына жақ бауат екен, сасық бақа да түсіреді. Окей, түспей қоймыз. Енді біз қазір ана жаққа жүре тұрайық, может, өте керемет заттар тауып қалатын шығармыз. Так, мында бізде, опа, паркур жасаймыз. Так, опа, ана. А, окей, Майнкрафт қатпа. Так, мен үндемей қалдым, но окей. Так, енді біз осы жүреміз, жүреміз, так, ағаштарға мініп көрейік. Так, ағаштарға мініп көреміз. Так, опана, опана. Е, айтпақшы, достар, айтпақшы, мен че-то осы каналда 1000 подписчик немесе 2000 подписчик болса, достар, мен екінші канал ашамын. Екінші каналда, достар, ауылдағы өмір түсіремін, достар, иә, достар, ауылдағы өмір түсіремін. Достар, мен ауылдағы өмір қатты түсіргім келіп жүр, бірақ ол үшін, достар, сіздер маған 2000 подписчик активность нормально қылып берсеңіздер болады. Типа активно, бұрынғыдай нормальный активность болса, мен сіздерге ауылдағы өмір түсіретін боламын. И ауылдағы өмір өте қызықты болады деген ойдамын. Смело лайктарыңызды басып кетейік и және де лайктарыңызды басып кетейік. 2000 подписчик жинап тастайық, сосын уже, может, 1000 подписчик болғанда ауылдағы өмір түсіре бастаймын басқа каналда. Так, мына каналда енді нубтың өмірі кішкене адамдарға ұнайды екен, сол себептен мен түсіріп жатырмын. Так, так, мен түсінбедім, мына жақ что за фигня? Мен қалай байқаған жоқпын жаңа былай кетіп бара жатқанда? Жоқ, былай, былай көрінсе, достар, былай үстіден қараса, қатты байқалынбайды, бірақ астыға түсіп едім. Так, бүйтіп түсірдім, мына жаққа қарап едім. Так, есік. Так, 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 достар, ақырын кірейік. Так, сөз отыр сен, әйтпесе барып тышып кетсең тағы да. Так, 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 о, так, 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 енді ұрмайтын шығарсыңдар. Так. Ей, қолымда, ей, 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 мечіңді ал, бағам, мечіңді ал, мечіңді ал, мен саған дым істемеймін, жай ғана сатушымын, мен жай ғана, мен ешкім білмейтін сатушымын. А, сатушысыз ба? Сіз не сатасыз? Мен деген ана мындай Ютубта челлендж көрдім да, мен сол челленджге байланысты сундуктар сатамын. Мысалы, жоғалып қалған сундукты, ой, жоғалып қалған рюкзактың ішінде не бар деп, сондай бір челлендждер түсіреді ғой ютуберлер. Мен типа Майнкрафтқа сол челленджді орындайын деп көрген болатынмын, то есть орындай емес, сатайын деп көрдім сондай челленджді. Мысалы, мында өте қымбат сундуктардан, қымбат сундуктан арзан сундукқа шейін, ой, ең қымбат сундуктан ең арзан сундукқа шейін нелер бар екен, соның барлығын мен сататынмын. В общем, мен сатып алсам, өте керемет, ішінде өте керемет заттар бар. Мысалы, қазір мен көріп тұрғандай, 12 стак алмазға сатып алсаң, сен оның барлығын заттарын, ішіндегі барлық сундукта, ой, сундуктың ішіндегі барлық заттарды сатсаң, сен одан да көп ақша ала аласың, бірақ өзіне байланысты. В общем, сатып алсаң, сатып ал, сатып алмасаң, кет бар. Окей, пакет бар деген бір түрлі кеткен. Так, окей, достар, мына жақ өте әдемі екен. Көріп тұрғандай, іші деген өте бірақ неге стика қойып қойды екен, бір түрлі екен, иә? Дала көрінбейді ғой. Так, көріп тұрғандай, мындай секретный үй екен. Так, окей, енді біз қазір мында мында қатты кішкентай екен, иә, дәу емес. Так, мен алдап тұрған жоқ па? Так, мында не дейді екен? Мында алмазный сундук, золотой сундук, железный сундук және де бронзовый сундук. Так, үйіме барып та сатып алайыншы, өйткені мен өзіме қатты сатып алғым келіп тұр. Бірақ, достар, менде бронза жоқ, бронза жоқ. Сол себептен, достар, мен бронзаны сосын сатып алатын боламын, иә. Қазірше менде бронза жоқ. Не істеймін енді басқа? Менде вообще бронза жоқ. Так, сундукта 12 стак алмаз деген. Үш, төрт, бес, алты, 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 жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12. И сосын барып, қанша, 10 тау алтын деді, иә, по моему да, 10 тау алтын деді, по моему, қателеспесем. Так, мынаны бүйтеміз. 10 тау деген бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. И 10 тау. Мә, ё-моё, жаман жауып кетті ғой. Қандай? Бір, екі, үш. Опа, осы фокус көрдіңіздер ғой, да? Осы фокус үшін лайктарыңызды басып кетейік. Так, менде қанша? 9 стак болды да. Так, мен қазір бір стак ала саламын. И және де менде қазір сосын 8 стак железо дейді. Дана железо жоқ па не менде? Блин. Блин, қазір біреуден ауыстырып кейін, так, тезірек, тезірек мына осы стактарды алып алайын. И қазір осыған барғанда ауыстырып кейін, даже бронза да алсам болады. Уф, ё-моё, ана жаққа ауылға барып, біреуге алмаз беріп, железо алып, бронза алып, достар, қараңыздар. Менде қазір бар, так, бүйтіп әдемі қылып қойып қоямын, әдемі қылып қойып қояйық. Осылай, осылай, қазір мен осының барлығын, в общем, жаңағы сундуктарды сатып алатын боламын. Өте керемет болады, достар, міндетті түрде лайктарыңызды басып кетейік. Осы үшін лайктарыңызды басып кетпесеңіздер, достар, просто обидно болады. Давайте смело лайктарыңызды басып кетейік. Және де каналыма тіркеліп кетейік, өйткені каналымда өте қызықты видеолар, көріп тұрғандай, өте қызықты видео шығып жатыр де. Шыныңызды айтыңыздар, өте қызықты видео шығып жатыр. Сіздерге ұнаса, міндетті түрде лайктарыңызды басуды ұмытпаңыздар. Так, опаны әдемі қылып қойып қойдық, көріп тұрғандай. Біз қазір енді тезірек ана жаққа барып, қазір сундуктарды сатып алайық. Енді мен қанша сіздер үшін, достар, сіздер үшін мен осы барлық ақшамды құртайын деп жатырмын, баққандай барлық инвентарымдағы ақшамды құртайын деп жатырмын. И неше затты одан да көп ақша табады деді, и оған сенейік. Енді мен сізге қазір мен осының барлығын беремін. И және де мен мында сундук сатып аламын. Так, осы сундук сатып алдым да. И қазір сізге алтынды беремін, алтынды беремін. Мен сізге алтын, алтынды да беремін. В общем, барлығын берсеңші, міне қараңыздар, 8, осы барлығын бердім. И так, барлығын ала берсем болады уже. Міне қараңыздар, мынау алмаз сундук өте дәу, золотой мындай, мынау мындай, мынау мындай. И біз қазір үйге барып, осы сундуктың барлығымыз көретін боламыз. Міндетті түрде лайктарыңызды басып кетейік. Тез, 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 тез үйге баратын боламыз қазір. Ух, достар, сіздер дайынсыздар ма? Достар, сіздер дайынсыз ма? Момент истина деп қуып кетсең де. Так, достар, қазір мен әкелерім әлі ұйықтап отыр. Е, уже 2 күн болды ұйықтап отқан, тауып қалған жоқ па? Так, окей, окей. Так, енді біз қазір үйдің артына барамыз. И мында менің ақ табаным тұрады, маған қарап. Е, чё-то кімді ойлап жатсың, е? Көтін жемеш дегендей сияқты ғой. Так, окей, достар, енді мына біз ең қымбатты сундукты көреміз, достар. Қазір енді біз, так, оны ұйықтап отыр, маған чё-то бар. Свеке, ағып ұйықтап отыр ғой. Так, енді ең қымбат сундукты көрейік. Так, уақытты созбай, қазір ең сундукты көрейік. Мындай бір алмазный сундук. Так, ашамыз. И ішінде, достар, ё-моё, алмазный меч, алмазный сет, в общем, алмазный броня, достар. Так, алмазный броня киіп алайын. Так, нагруднигін. Е, бой, красавец болып тұрсың ғой, кәдімгі бас киім шешіп қойшы. Красавец болып тұрсың ғой. Так, осы қойып қоямыз. Так, осы қойып қоямыз, иә, заттарымды. И және де бізде мындай, қараңыздар, бақындай барлық зачарованный сундук бар, типа сундук деп тұрмын ғой, зачарованный книгалар бар. Ана неге арналған, меч сондайларға арналған, почти барлығы мында. Қараңыздар, мында даже проклятие починка дейді, приманка, воздушный рыбак дейді, везучая прочность дейді, удача, шелковое касание, вообще барлығы бар. Және де компас бар екен, бір стак. И Поводок бар екен, достар. Мына поводок арқасында, достар, біз өзіміз ана не жануар алып келсем болады. Жақында, достар, осы жаққа забор жасаймын да, көп-көп мал әкелемін, иә, мал, сиыр, қой барлығын әкелетін боламын, иә. Пайдасы тиеді екен, пайдасы тиді. И, достар, тамақ жеп алайын. Е, бой, тамақ мощный, дәмді екен. Есіне, есіне. И және де, достар, what? Граната, пистолет бар екен, қараңыздар, достар. О, так, достар, ат көрейін, так, шахтаға. Вот, и, мә, тағы қатты ата ма не? Так, ат көрейін, тағы да, так, достар, тағы да атып көрейін, если че, әке шешем оянса, жопа болады. Так, атып көрейін тағы да. Так, и атсы. А, бірақ патрон екен ғой. Так, давайте тағы да барып алып көрейік, иә. Тағы да барып алып көрейік. Қызық екен, достар, қызық екен. Так, оянсайшы. What? Е, бой, тағы да атып көрейін, тағы да өткен андай өте көп. Так, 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 достар, қызық екен, так, қараңыздар. Так, кішкене мына жаққа атып көрейін. Е, бой, достар, все, достар, мынау ұятқа жасайын, керек емес. И және мындай пистолет бар екен, қараңыздар, атса болады. Және де қараңыздар, мен бір жануарды атып тастасам, атып тастасам болады. Так, анауды атамын, мысалы. Все, атып тастадым, қараңыздар. Опа, ана. И давай тағы да. А, патрон бітті. Так, пистолет, қараңыздар, пистолетпен. Так, мә, саған керек болса. Все, қазір өртемін, қараңыздар. Все, достар, өтіп тастадым. Прикиньте, просто бүйтіп тұрасың да, бүйтіп тұрасың да. Опа, ана, осы көздейсің, бүйтіп тұрасың, бүйтіп тұрасың, секіріп қаласың да. Руки вверх дейсің ғой. В общем, осы мындай керемет заттар бар, және де менде граната бар екен. Так, граната атып көрейін. Ей, жынды ма? Так, е, бой. Е, бұл жармай қойшы мен әке. Әке шешем оянып, ё-моё, что за фигня деп жатса, мынау не екен, көрейік. Ема, қараңыздар. Қараңыздар, Хаук дейді. Жасап көрейінші. Е, бой. Мынау не? Так, білмеймін не екен, әйтеуір өте керемет заттар бар екен, достар, өте керемет заттар бар екен. Так, мұны уже барлық заттарды көрдік. Енді біз алтын, золотойдан жасалған, алтыннан жасалған сундукты көрейік. Е, бой, золотой сет. И және де ender pearl. Вот, достар, армандап жүрген ender pearl, қараңыздар. Мысалы, опа, бүйте саламын анау ағашқа. Опа, деймін да, қараңыздар, мен бүйте аламын. Так, мына жаққа, опа, мына жаққа тп жасаймын. И және де, вот, достар, спокойно бүйтіп тұрасың да. Секіріп қалсаң, былай тыпыр жей саласың. Все, достар, өлемін мен. Так, е, бой, ender pearl және де золотой броня. Золотой броня, вау, өте әдемі екен, достар. Тезірек сундукты ашып тастайық. Мындай көріп тұрғандай дәл жаңағы заттар. Так, мынау бар екен, мынау, так, мына жаққа барып жасап көрейік, қазір бірдеңке болып жатса. Вау! Тағы да бірдеңке атып алатын. Мынау немене? В общем, мына бірдеңке, в общем, білмеймін не екен, әйтеуір күшті заттар түсті екен, достар, маған күшті заттар түсті. И смело лайктарыңызды басып кетейік, достар, лайктарыңызды басып кетейік. Осы видеоның астына міндетті түрде лайктарыңызды бассаңыздар өте қызықты болады. И және де, так, мына жақты көрдік, уже заттарды көріп тастадық. Сундуктан салып қояйық, иә, ертеңгісін үйге алып кететін боламын осы сундуктарды. Атынан бірақ білмейді, но окей, енді білдіртпеу керек. Так, мында уже көріп тұрғандай өте керемет заттар. Сундукқа салып қояйық. Все, көріп тұрғандай барлық бірдей заттар, бірақ кішкене азағырақ. Так, железный сундук. Мында, достар, железный броня, бірақ железный броня мен көріп тастаған болатын. Так, мында тамақ, граната. В общем, барлығы сондай, бірақ кішкене азағырақ. Енді бронза кетейік. Бронза, достар, бізде. Қараңыздар, каменный заттар. Е, мынау что за броня? Өмірімде бір рет көрдім. Так, ема, тікен, тікен. Бұл қышытып, қышытып тастады ғой. Так, шешіп қояйын әйтпесе, темір, темір. Так, мында, достар, бізде новый, а, новый автомат, достар, жаңа автомат, калаш. Новый ма, білмеймін әйтеуір. А, қараңыздар, ана атты өтсем, қараңыздар. Қараңыздар, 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 қараңыздар. Болса, за, а, так, ана қара, ана екі, ана екі атты өтемін, қараңыздар. Сіздер үшін. А, патрон бітті. Так, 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 ничего, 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 ничего. Тағы да аламын. Тағы да аламын. И қараңыздар. Қараңыздар, бүйтіп тұра аласың да, и көздеп тұрасың да, опа, ана. Так, екі, екіншісін, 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 екіншісін. Так, все. В общем, осы ата бересіңдер ғой, өте керемет. Так, түн батты, достар, тезірек үйге барайық. Так, түн батты, түн батты, түн батты, түн батты, түн батты, түн батты. Так, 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 тезірек, тезірек үйге кіреміз, үйге кіреміз. Ё-моё, ёпаш. Ё-моё, түн батып кетті. Так, окей, енді видеомызды аяқтай берсек болады. Енді, достар, әлі ұйықтап отыр ғой, ё-моё, 3 күн болды ғой, әкетайым, ояныңыздар. Ей, ей, ояныңыздар. Так, достар, енді осы видео сіздерге ұнаса, міндетті түрде лайктарыңызды басып, каналыма тіркеліп кетейік. Енді егер де мен видеоларды тупить етіп, дұрыстап сөйлей қалмасам, кешірім сұраймын. Келесі кезде ол қателікті жасамаймын мен ойлаймын. Өйткені менде просто көп уақыт видео түсірмеймін да, и мен типа аузым үйренбей қалады. Сол себептен мен қуып кетемін өзімен өзі. Сол себептен лайктарыңызды басып, осы каналға тіркеліп кетейік, Нубик КЗ-ға. И және де келесі видеода кездескенше, достар, барлығына давайте.